Сәлем достар, бүгін біз сіздермен зертханалық жұмыс жасайтын боламыз. Біз күнделікті өмірде майдың қандай екенін анықтай аламыз, олардың агрегаттық күйіне байланысты. Мысалы қараңыздар, өсімдік тектес май сұйық болады, жануар тектес май қатты болады. Бірақ біз бүгінгі сабақта оларды сапалық реакциямен анықтаймыз. Сапалық реакция дегеніміз зерттелетін нысандарда белгілі бір заттың болуын анықтауға мүмкіндік беретін химиялық реакциялар. Сапалық реакциялар деп аталады. Мұндай реакциялар қандай да бір сыртқы өзгеріспен жүреді. Мысалы, түсінің өзгерісі, тұнбаның түсуі, еруі, газ тәрізді заттардың бөлініп шығуы. Бүгінгі сабақта биологиялық нысандарда майларды анықтайтын боламыз. Болжам, егер органикалық заттарға әртүрлі тестілермен әсер ететін болсақ, онда түс өзгерісі арқылы қандай органикалық зат бар екенін білуіміз мүмкін. Айнымалыларды анықтау, тәуелсіз айнымалы концентрация, тәуелді түс өзгерісі, бақыланатын көлемі. Бұл жұмыстағы қауіп-қатер тәжірибе жасау кезінде шыны сынауықты ерітіндіні шайқауда абай болыңыз. Бұл зертханалық жұмыста қолданатын құралдар: су, этил спирті, сынауық және күнбағыс майы, штатив. Ал енді бірінші жұмысымызды бастаймыз. Ол үшін сұйық майға этил спиртін қосамыз, 2 мл. Араластырамыз. Мына жерде майымыз спиртте араласты және түсін өзгертті. Ақ түсті немесе бұлыңғыр түстес болды. Енді осыған 2 мл су қосып көрейік. Енді араластырамыз. Міне бәрі бір-бірімен араласып кетті. Бұлыңғыр ақ түсті тұнба. Мына ішінде жылтыраған майдың тамшылары пайда болды. Осы процесті біз эмульсия дейміз. Ал енді кішкене тұрғаннан кейін, қараңыздар, майымыз судың бетіне қалқып шықты. Себебі майдың қасиетіне байланысты және тығыздығына байланысты судың бетіне шықты майымыз. Бағана араласып еді шайқаған кезде. Ал жай тұрған кезде осылай бетіне шығады. Ал біз сіздермен зертханалық жұмысты жасап көрдік. Біз олай жердегі түсін бақыладық, лайланған ерітінді алдық. Енді осы жұмыстың кестесін толтырайық. Зерттеу нысаны бізде күнбағыс май болған, зерттеудің заты бізде май болды. Немесе липид. Тәжірибе кезеңдері: бірінші біз спирт, этанол спиртін, оған біз 2 мл, барлығы 2 мл, 2 мл спиртке 2 мл май қостық. Оған 2 мл су қостық. Алынған ерітіндінің түсі лайланған. Енді не себепті лайланды? Осыны түсіндіріп кетейік. Мына суретке назар аударыңыздар. Суретте қарап отырсаңыздар, су мен май бір-біріне қосылмайды, бірінші бөтелкедегі. Себебі май мен суды бір-біріне қосқанда майдың гидрофобтық қасиеті бар болатын. Бағана май қышқылдары гидрофобтық қасиетке ие, сондықтан ол сумен араласпайды және тығыздығына байланысты болған. Ал енді қараңыздар, оған біз оларды бағана шайқаған кезде олар осындай эмульсия түзеді. Яғни эмульсия дегеніміз, мына қараңыздар, мына суретті қараңызсаңыздар, майдың ішіндегі бағана қараңыз, ірірек молекулалар мынандай майда-майда май тамшыларына айналды. Осы процесті біз эмульсия, қараңыз, екінші бөтелкеде май мен су араласқан. Бірақ май тамшылары су ішінде бөлшектер түрінде, сары-сары бөлшектер түрінде таралған. Бұл процесті біз эмульсия дейді екенбіз. Енді қараңыздар, мына суретке назар аударамыз. Эмульгатор деген сөз бір. Органикалық еріткіш біз спиртті де қосқан болатынбыз. Осы спиртті қосқан кезде біздің бағанағы майымыз сумен араласады екен. Сондықтан эмульсияның түсі лайланған болып көрінеді.
қорытынды эмульсия екі түрлі сұйықтықты май мен суды арнайы зат эмульгатор арқылы араластырып бір тұтас сұйықтық ретінде ұстап тұратын жүйе екен. Енді майды тағы да қалай анықтауға болады, астына комментарийға жазсаңыздар, мен міндетті түрде жауап беретін боламын. Біз көптеген практикалық жұмыстарды түсіреміз, сондықтан біздің арнамызға тіркеліп алуды ұмытпаңыздар.